Омега 3, әрине, балық майы қазіргі кезде көптеп кездеседі. Әрбір фирманың тауарларын ең бірінші ходовой өтетіні осы омега 3 витаминдері. Енді осы омега 3 бізге қандай пайдасы бар? Ең негізгілерін атап өтейін. Ең бірінші, сүйектің дұрыс дамуына, оның ішінде буындардың икемділігіне, максималды деңгейіне жетуіне, оның ауруларының алдын алуға, сонымен қатар жүрек қан тамыр аурулар, мына терімізге, есте сақтау қабілетімізге, шаш, тырнақ түсуіне, сонымен қатар артық салмаққа, ас қорыту, ішек жолдарының витаминдердің дұрыс сіңірілуіне, жұмыс жасауына біздің омега 3-тің пайдасы өте көп. Омега 3-дің құрамында қанықпаған май қышқылы көптеп кездеседі. Бірақ осыны қалай дұрыс таңдау керектігін, қандай фирмадан қандай омега 3-ді алу керектігін, қалай, немен ішу керектігін, барлығын өзімнің парақшамда айтып өткенмін. Парақшама тіркеліңіз, осы видеоға лайк басыңыз, таныстарыңызбен бөлісіңіз. Алдағы уақыттарда барлық пайдалы ақпараттармен бөлісемін. Менімен бірге болыңыздар.